Ассалаумағалейкум қазақ елі, баршаңызға қайырлы күн дей отыра, бүгінгі күндеріңізге сәттілік, берекеге толығын болсын. 14:30-да бұйыртса Евразия бірінші арнасы қосылып болсын, қосылып болсын, бізбен бірге болыңыздар. Бүгін күшті, сондай керемет оқиғалар болады. Біз сіздерді жақсы көреміз. Сізге менің бір сұрағым бар. Сіз алдыңғы жолы жігітім деп қоясыз ғой, енді Аян аға бүйтті, сөйтті, екеуі жазды дедіңіз ғой. Енді сіздің мына жақта жүріп, басқа бір жігітті ойлап көз салғаныңыз дұрыс па? Негізінде сол ситуацияны айта салайын мен. Когда жігітім деп айттым, ол менде автоматом шығып кетеді ғой, бір андай аузынан сөйтіп шығып кетті да, негізінде өйтіп айтқым келмеген. Сол депші, басқа жігіт туралы айтатын болсақ, менде ол жігітпен ешқандай сөйлесу, например, жазу, или там жеке свидание, историясын ответ беру менде болмаған да. Ол жай ғана прикол. Ол сізге просто ұнайды, Жоқ. Регина, қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз күшті ма? Сізді Миронмен ұрсып қалды деп жатыр. Сол рас па? Жоқ, кім айтты? Жоқ, кім айтты? Еңірек айта береді ол, оған сенбеңіз. Жоқ, ұрысқан жоқпын, но все хорошо. Өте көңілді, өте добрый, сондай жігіт екен. Жүрегі ашық, прям көрініп тұр. Иә. Бірақ қолымнан ұстай бергісі келеді, сол жерін түсінбедім. Неге қолымнан ұстай бергің келеді? Білмеймін, сондай привычка болып қалған ғой. Қолымнан ұстағым келеді, иә. Он такой тактильный называется, да? Да, тактильный. Ернар деген жігіт кеше Дана деген біздің сұлу қызбен кездесуге барды. Дана өмірде қандай екен, қандай болып көрінді? Саламатсыздар ма? Рас деп ше. Өмірде тура эфирдегі өте шынайы, әзіл айтқан кезде де бір-бірімізді түсініп, сондай арқа-жарқа болып әңгіме айтқан жайымыз бар. Шынайылығына өте тәнті болдым шынымен. Кеше біз дайындап жібергенбіз, барған кезде Ернардың қасында бүйтіп сызылып майысып отыр деп, майысып отты ма? Басында сондай болды, одан кейін екеуміз әзілме жарасып, күлдік, бүйтіп, ең басында енді бірінші кездесу болғаннан кішкене бүйтіп паста жеп ше, ақырын жеп, былай вилканы бүйтіп алып, сондай болды басында. Бірақ енді сондай бір күшті бір кездесу болды деп айта аламын. Бұйырса 14:30-да көріңіздер, бізден фото-видео күтіңіздер. Жақсы бір сондай өзім бір дайындаған кішігірім сыйлығым бар. Аянаның көңіл күйі жақсы сияқты қызыл көйлек кигеніне қарағанда, бірақ кішкене түрін неге тыржитқанын білмеймін енді. Астында амандасады енді достар. Ренжімеңіздерші, бұл кісі көтеріп кеткен ғой. Жоқ, менің көңіл күйім барлығы жақсы, просто Инстаграмнан бір видео көріп қалғам ғой, қыздардың ұрысын соған қарап отқам ғой. Енді түнгі нешеге дейін қыдыратын боласыз? Жоқ, мен ойлаймын да, онда тұрған не бар, жас қызбыз әлі, көреріміз алда, ертең тұрмысқа шыққаннан кейін бәрібір үйде отырамыз, бала шағамызға қараймыз, енелеріміздің қасында отырамыз ғой. Жас кезде қыдырмағанда қашан қыдырамыз, айтыңыздаршы. Сондай мынандай проблема қылып шығарады да, ол қалатын нәрсе уақыт келгенде, әр нәрсе өз уақытымен дейді, Аллах тағалам солай. Расыл, біздің жобада көп ұрыстар қыздардың жігіттермен бірге тикток түсіргені, видео түсіргені содан пайда болады да. Сіз қызыңызды сондай дүниелерден қызғанасыз ба? Басқа жігітпен түсірсе? Басқа жігітпен түсірсе, мысалы, ол қандай видео, қалай жақын тұрса, мысалы, ол жерде аймаласу, құшақтасу болса, мен міндетті түрде оған қарсы болам, әрі қызғанатын едім да. Ал егер просто қасына тұрып бүйтіп қозғалса, күлсе, онда тұрған бір аса бүйтіп астарлап әкелетін еш нәрсе жоқ деп ойлаймын. Енді қызғаныш деген ол кез келген бір жақсы көрген адамыңа болатын бір үлкен дүние деп ойлаймын өз басым. Сондықтан орнымен әрі дұрыс қызғану керек деп ойлаймын өз басым. Айнұр деген әдемі сұлу қыз бізде бар. Біздің Тима деген жігіттің қазіргі таңдағы сөйлесіп жүрген таныстықтағы қызы. Енді біздің жігіттердің көбісі сізге былай қырындайды ғой. Соған сіз қалай қарайсыз? Мен енді қырындау деп қабылдамаймын, сәлеметсіздер ме? Оны достық ретінде енді жай ғана бір сыйластық деп қабылдайын. Жоқ, мейірім деймін да, қандай адамдар осындай ұятсыз болуға болады деймін да. Жаңа ғана мен айтып өттім, айтып өтпестен 5 минут бұрын бүйтеді қараңдар. Индира деп өлеңсі қойып, неше үміткері бар, қайдасың деп қояды.
қайдасың қай дегенде не қыласың оның вот сондықтан осындай жігіттерден сақтанайық ағайын. Кеше Димаштың үміткерінің туған күні болды. Үміткерін туған күнімен құттықтады. Құттықтаса да кішкене Димаш кінәлі болып қалды. Содан кейін туған күнді қалай өткіздіңіздер? Ал енді біріншіден баршаларыңызға қайырлы күн. Петличкамыз құтты болсын бүгін. Бүгін жуайық осыны. Ағамызды күшті екен жанарып жатырмыз. Енді жақсылық қандай ғой? Адам баласының 10 жақсылық істеп, бір жамандылық істесе, соның біреуі жаманшылығы ғана көзге көрінеді. Сол себеп ештеңе жоқ, ондай нәрселер болып тұрады. Көңіл күй түсірмейміз оған. Барынша қыздың көңілін табуға, үмітін ақтап шығуға тырысамыз, барымды жасаймын. Романтика болсын, көріп жатсыздар ғой, төбеден түсіріп алыр. Енді құдай қаласа бір вертолеттен бір бәле түсірсем ба деп жатырмын төбеден. Сондай бір әрекеттер, берекеттер Алладан. Жоқ, тойлаған жоқпыз. Оны тойлайтын да енді бір анда емес қой енді. Өйтіп неғып жүресіздер. Қалайсыз Айбекке мына сұрақты үшінші рет қойып жатырмын. Біз көбінде қыздарда комплекс бар деп айтамыз да. Қыздар мысалы біреуге ерні ұнамайды, біреуге көзі ұнамайды. Содан қыздар өздерінде комплекс болып соны жасырып жүреді. Мен енді қызық болып тұр, ұлдарда да комплекс болады ма екен деген. Сізде комплекс бола ма, бар ма? Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Менде комплекс ол менің сақалым деп ойлаймын. Иногда мен сақалымда жүрген кезде біреу маған сақалымды алсашы, кәрі көрін қапсын, жас көрін жүрмейсің ба, сен красавчиксің ғой десе, нервімді ұстап сақалымды алып тастауға асығамын да. Ал сақалымды алып тастағаннан кейін біреу наоборот, неге сақалымды алып тастағансың, сақалмен күштедің десе, тағы нервім ауырып қалады. Сол бір комплекс па деп ойлаймын өзім. Қалай? Ал бойыңыздан комплекс жоқ па? Тал бойымда бірде бір комплекс жоқ. Мадина біздің жобадағы ең шынайы қатысушылардың бірі ретінде сұрағым келіп тұр. Сізге біздің жобадан, неге екені белгісіз, бірақ кім ұнамайды? Қайырлы күн барлықтарыңызға. Маған белгілі себептермен Алиби ұнамайды. Оны жасырудың қажеті жоқ, потому что мені сыйламайды. Қандай мен жігітке шығып сөз салсам да, ол менде бір үйдің қызымын ғой, мені төмендетуге оның ешқандай қақысы жоқ. Және де маған ұнамайтын так. Түсіндіңіз ғой? Сол? Басқа бәрі жақсы. Мир Мухаммед жақсы, Айнұр да өте жақсы қыз екен. Пока ұнамайтындардың қатарынан Алиби, бірақ мен оны бұдан былай эфирде білдіртпеймін, потому что я выше этого деп ше. Сол?